Арай шашып күн шықты ұясынан, қырқаның қызыл жыңғыл қиясынан. Шырылдап торға елді оятып жүр, даланы жайыма шуақ, ұйқысынан таң атты қадірменді көрермен қайырлы таң. Біз Арайлы таң бағдарламасын бастаймыз. Доброе утро, уважаемые телезрители. С вами программа «Арайлы таң». Рады вас приветствовать. Сегодня мы расскажем об интересной выставке. Астрологи поделятся своими советами, а также узнаем, есть ли польза или вред от ароматных палочек. Не переключайтесь, будет интересно. Дорогие телезрители, желаем вам в этот день безграничного счастья, и пусть он будет для вас одним из самых лучших. Я, қадірменді көрермен, бүгінгі таңдарыңыз ақжолтай жаңалықтарға көтеріңкі көңілге толы болсын деген тілекпен бағдарламамызды бастаймыз. Ты знаешь, Акбаян, я листал ленту в интернете с новостями и наткнулся на такую статью. В ней говорилось о выставке уникальных изделий ювелирного дома Фаберже. Зергерлік бұйымдар дейсің бе, сонда ол көрме несімен танымал? Ну, на этой выставке представлено более 400 экспонатов. 400 экспонат дейсің бе, мне керемет, бұл өте үлкен көрсеткіш. Да, но ювелир в первую очередь известен тем, что делал по заказу императоров драгоценные пасхальные яйца. Сонда жұмыртқалар неден жасалған? Ну, мастер использовал горный хрусталь, нефрит, золото и бриллианты. Я өте ептілікті шыдамдылықты талап ететін кішкентай ғана түйіршік заттарымен осынша дүниелерді жасап шығарған екен. Енді қанша төккен маңдай тер, қаншама уақыт жұмсалды десеңші бұған. Да, на выставке представлено больше 400 экспонатов, но это, конечно, не только пасхальные яйца. Я енді зергерлік бұйымдарды дайындау үшін оған уақытыңды, қажыр қайратыңды, маңдай теріңді әрине жұмсайсың. Да, ты права, его смело можно назвать мастером своего дела. И вот, чтобы лучше узнать, какие экспонаты представлены на выставке, и увидеть все это, я предлагаю прямо сейчас отправиться в мир путешествий. Выставка уникальных изделий и ювелирного дома Фаберже проходит в Подмосковье в Истре. В музее «Новый Иерусалим» представлено более 400 экспонатов. Многие широкая публика видит впервые. Российский ювелир в первую очередь известен тем, что делал по заказу императоров драгоценные пасхальные яйца Фаберже. Одно из них называется «Созвездие цесаревича Алексея». Создано яйцо в 1917 году. Мастер использовал горный хрусталь, нефрит, золото и бриллианты. Это деревянное пасхальное яйцо также сделано в 1917-м. Фирма Фаберже была известна не только пасхальными яйцами и ювелирными украшениями. Мастера создавали прекрасные табакерки, бонбоньерки и портсигары. Но и этим фантазия ювелиров не ограничивалась. Столовые приборы, серебряные вазы и чаши – это тоже их изделия. Лампы и снарядные гильзы отражают другую веху истории – Первую мировую войну. Экспонаты для выставки представили музей Фаберже в Баден-Бадене, Петербургский Эрмитаж, музей-заповедник Петергоф и другие музеи. Выставка «Стиль Фаберже. Превосходство времени» будет проходить в Истре до 24 марта. Қымбатты көрермен, біз бағдарламаны онан әрі жалғастырамыз. Мне вот интересно, чем сегодня нас порадует наша рубрика «Гурмания»? Как ты думаешь, Акбаян? Олег, бұл сауал маған қызық болып тұр негізі. Ну, не знаю, мне кажется, это будет что-то сладкое. Я, Олег, енді болжап отырсақ, біз кешке дейін отыра береміз. Дегенмен, менің білетінім бірақ нәрсе, біздің аспаздар дайындаған тағамдар қашанда тәтті болады. Ну, тогда давай вместе с нашими телезрителями возьмем блокнот с ручкой и запишем рецепт следующего блюда. Thank you.
Қадырменді көрермен, бағдарымамызды оған әрі жалғастырамыз. Бүгінгі еңбек күндеріңіз нәтижелі өнімді болсын деп тілейміз. Дорогие телезрители, двигайтесь только вперед к своим вершинам. Ставьте перед собой цели и добивайтесь всего, чего только пожелаете. Я Олег Дұрсайтасын, қадырменді көрермендер, әрдайым мақсаттарыңыз айқын болсын, тек алға ұмтылыңыздар дегенмен, мақсатқа жету жолында алдымызда кедергілер, тосқауылдар болатында жасырын емес. Ну, проблемы и препятствия, они, конечно, будут всегда, но нужно знать, что они решаемые. К ним нужно быть только готовым. Дорогие телезрители, смотрите наши гороскопы, и вы всегда будете знать обо всем заранее. Я ендеше, қадырменді көрермен, жылды жарамалға кезек беремін. Тоқты. Аптаның алғашқы бөлігінде ғашық болып жүрген жандардың жолы болады. Себебі ол жан сізді де жақсы көреді. Ол өмірлік жарыңыз болуы да ғажап емес. Өкінішке орай аптаның ортасына қарай денсаулығыңыз нашарлайды. Сондықтан жейтін тағамыңыздың мерзімі мен сапасына мән беріңіз. Торпақ. Отбасылы жандардың жолы болады. Үйіңізде көп мереке тойланып, қуанышқа кенелесіздер. Ағайындарыңызбен тату-тәтті өмір сүресіз. Үй жинау, ыдыс жуу. Перде жуысынды жұмыстармен қуана-қуана айналысасыз. Осы апта ішінде көптен бері күтіп жүрген қонақтар келуі мүмкін. Егіздер, жібектей мінезіңіздің арқасында көп адаммен тіл табысасыз. Өзіңізді шақырған той жиыннан қалмаңыз. Әсіресе сүйіктіңіз шақырған кезде мансап жолында қиындықтар кездеседі. Бірнеше жұмысты қатар алып жүрмеуге тырысыңыз. Шаян. Дәл қазір материалдық қиындықтарыңызды шешетін уақыт. Күтпеген жерден көп ақшаға кенелесіз. Жақын туыстарыңызбен қарым-қатынасыңыз реттеле. Ақшаны орнымен жұмсайсыз. Бұрын-соңды дос болмаған адамыңызбен сыр бөлісуге асықпаңыз. Арыстан. Осы апта ішінде көпшіліктің көзайымына айналасыз. Айналаңыздағылардың көңілін табасыз. Әсіресе әйел адамдар. Жұлдыздар сұлулық салонына барып, өзіңізді түбегейлі өзгертуге кеңес береді. Ең бастысы, өзіңізді сағынатын достарыңыз бар екенін ұмытпаңыз. Бекеш, барынша сабырлы болуға тырысыңыз. Ешкімге соқтықпаңыз. Жалғыз қалып өткен өміріңізге баға беріңіз. Аптаның ортасына қарай сүйіктіңізбен ренжісесіз. Күдікті адамдармен сырласудан сақтаныңыз. Таразы, осы аптада толықтай жолыңыз болады. Болашаққа жоспар құрып, оларды орындау үшін барыңызды салыңыз. Себебі жоспарларыңыз сіз ойлағаннан да жылдам жүзеге асады. Лотереялық билет сатып алсаңыз, ұтысқа ие боласыз. Достарыңыз шақырған жерден қалмаңыз. Саршаян, алдыңызға қойған мақсатыңызға жетесіз. Бұған әйелдер мен бойжеткендер көмектеседі. Олардың жанында көбірек жүруге тырысыңыз. Әсіресе мансапқа қатысты мәселелерде. Мерген, көп уақытыңызды білімге құмар достарыңызбен бірге өткізуге тырысыңыз. Айналаңызда ондай достарыңыз жоқ болса, оларды әлеуметтік желінің көмегімен табуыңызға болады. Мансап жолында да қиындықтар туындайды. Тауышқы, барынша батыл болуға тырысыңыз. Әсіресе, мансап пен ақша мәселесіне келген кезде, сүйіктіңіздің қалтасы қалыңдап, сіз өзіңізге керек заттың барлығын сатып алатын боласыз. Шетелге саяхаттауыңызға да болады. Соқиғыш, сүйіктіңізді толықтай түсінетін дәрежеге жетесіз. Қарым-қатынастарыңыз нығайып, қуанышты сәттерді бастан өткересіздер. Оған кез келген қиын сұрақты қоюдан қорықпаңыз, себебі жауабын бірден айтады. Балықтар, жаңа өмір бастайтын уақыт келген сияқты. Шындығында сіз өз уақытыңызды дұрыс жұмсамайсыз. Үнемі үйге келген қонақтар мен жарыңызды, балаларыңызды қабағыңызды шытып қарсы аласыз. Осы әрекетіңіз туралы да ойланатын уақыт келген сияқты. Вот таким интересным сегодня получился гороскоп для всех знаков зодиака. Баян, давай продолжать. Ты знаешь, я вчера приобрел ароматные палочки для дома, но вот совершенно не знаю, полезны они или нет. Я өте тамаша сұрақ, Олег. Дегенмен алдымен бұл жұпаристы таяқшалардың не үшін қажет екенін айта өтші. Ну, они устраняют неприятный запах, дома хорошо пахнет, и к тому же есть разные ароматы, не знаю, весеннего дождя, утренней свежести или с запахом цветов. Я Алексейну сөзіне қарасам, мен тек пайдалы тұстарын ғана көріптім. Ну вот, вредны они или нет, мы узнаем в нашей следующей рубрике, которая называется «Польза или вред».
С приходом популярности древнего учения фэн-шуй и прочих атрибутов восточной культуры, все больше людей стали использовать ароматические палочки. Одни применяют благовония для магических обрядов, другие – в качестве ароматизатора воздуха. Ароматические палочки обладают антипростудными, бактерицидными и противогрибковыми свойствами. Поэтому в некоторых странах, где повышенная влажность воздуха, благовониями окуривают помещения, чтобы оградить себя и своих близких от вирусных и грибковых заболеваний. Например, в качестве дезинфицирующего средства можно зажигать свечи с запахом лаванды, сосны, кедра или эвкалипта. Также считается, что ароматические палочки влияют на нервную систему человека и помогают справиться с некоторыми заболеваниями. Так, аромат корицы, розмарина, пачули улучшает память, придает бодрости, вселяют оптимизм. Роза, сандал, сирень, ландыш, лаванда, жасмин помогают расслабиться после тяжелого дня, снимают стресс. Лимон и эвкалипт способствуют быстрому излечению простудных заболеваний, снимают головную боль, укрепляют иммунитет. Хотите оградить себя от негативных воздействий, сглаза или порчи, окуривайте свой дом палочками с ароматом ладана, мандарина, лотоса, можжевельника. Помимо всего прочего, благовония помогут избавить ваш дом и от насекомых. Если наполнить комнаты ароматом мяты, эвкалипта или лимона, исчезнут комары и моль. Свечи с резким запахом могут вызвать головную боль или аллергические реакции. Поэтому к выбору аромата нужно подходить с большой ответственностью. Изучите значение запахов и их влияние на организм. Если запах окуривателя вызывает у вас дискомфорт, то от него лучше отказаться. Вредят здоровью и дешевые свечи сомнительного качества. Приобретать благовония рекомендуется только в специализированных магазинах, отвечающих за качество продукта. Выбирая окуриватели, проверьте, не источается ли резкий запах через упаковку. Такой товар лучше не покупать. Качественные палочки не должны состоять из синтетических компонентов, иначе они нанесут непоправимый вред здоровью. Нельзя зажигать одновременно несколько палочек с разными запахами, иначе ароматерапия не даст положительных результатов. Также не стоит окуривать непроветриваемые помещения. Соблюдая сложные правила использования благовоний, можно быть уверенным, что никакого вреда здоровью они не нанесут, зато окутают приятным ароматом и подарят массу положительных эмоций. Ну вот мы узнали о пользе и вреде ароматных палочек. На самом деле было интересно послушать, но нам пора продолжать. Олег, әдеттегідей менің саған сауалым бар, қалай ойлайсың? Қолда бар нәрселерден бір ерекше әдемі аксессуар жасауға бола ма? Ну, довольно интересный вопрос. А ты что-то хотел сделать своими руками? Помню прошлую программу, ты делала розу. Я розаны үйе барғанан кейін жасап көрдім, сондай керемет шықты, енді тағы бір қайталан бас, бір сыйлық жасағым келіп тұр. Ну, у меня тогда для тебя хорошая новость. У нас есть рубрика «Handmade». Давай мы ее посмотрим, и я думаю, что ты возьмешь там для себя что-то полезное. Я Олег ендіше тезірек айдарымызға кезек берейік. Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Бүгін біздер ас үйге керекті қолымызды ыстықтан қорғайтын ұстағыш дегеміз. Ол үшін бізге маталардың қиындылары керек болады. Мұны мен дайындап қиып қойдым. Мынау бізде жаңағы міндет түрде фетр болу мүмкін керек емес. Қандай мата бар, соларды сала беріңізге болады. Және де біздер оның үстіне қарапайым тіқіп қоймай, үстіне аппликация жасаймыз. Аппликацияға біз бүгін лимон, ас үйге лимон бар, ұстағышты кетін болып шештік. Ол үшін бізге мата, жаңағы аппликация жасайтын бұйымыңыздың рекалысы керек болады. Ол үшін дайындап аласыз салып. Қайшы, ине жіп, бәрін дайындап қойдық. Енді бұның бәрін бекітіп, машинкамен тігеміз. Жүптерің бәрін қиып тастаймыз. Енді келесі жапырақ тігуіміз керек. Жаңағы лимонымыздың үстіне. Ол үшін жапырағымызды бекітіп аламыз. Инемен тігіп бастаймыз. Инемен тіккен кезде ине машинканың жібінің машинканың инесінің астына түсіп кетпеу үшін тіреуішімізді жайлап тартып отырып алып тастаймыз сосын жақындаған соң.
аппликациямыз дайын. Енді бізге бұның бәрін бірге қосып тігу керек болады. Бірге қосып тігу үшін екі шетінен тігіп шығамыз. Жаңағы әдейі басқа түсті жіп алдым. Мына екінші жағы қара болғасын, қара түсінде де көрініп тұратындай едім. Енді шетін тігіп шығамыз. Шетін тігу үшін бірінші тегістеп аламыз қайшымен. Екі шетін. Содан соң тігіп шығамыз зигзаг тігісімен. Міне, азағы уақытта бізде мынандай керемет ыссы ыдыстың астына қоюға, немесе ыссы зат ұстауға арналған ұстағыш тігіп шығардық. Сегодня у нас творческое утро, потому что в гостях сегодня у нас находится сценарист и режиссер Аманат Рзагалиев. Аманат, доброе утро. Айрылтан. Да. Көңіліңіз қалай? Как настроение, как добирались? Керемет, жақсы бәрі. Я, ендеше керемет, көтеріңгі көңілге мен бағдарламамызды бастайық. Қадірменді көрермен, тағы айта кетейік, бүгін бізде режиссер, сценарист Аманат Рзагалиев мырза. Бүгін біз шығармашылық жөнінде ой өрбітетін боламыз. Енді Аманат мырза, алғашқы сұрағымыз осы жуырда ғана қысқаметражды фонограмма фильмі жарыққа шықты, иә? Идея қайдан туды? Қанша уақытта түсірдіңіздер, осы жөнінде айта отырсаңыз? Пікірлер қалай алғашқы? Біздер енді жалпы бұл фильм идеясын біздер бір ауылға клип түсіруге барғанбыз негізі. Сол ауылда сол идеясы келді де, сол маза бермегесін, сосын соң сценарийін жазып, сосын мындағы өз достарыма айтып, театрдың актерларына айтып, соны бірлесіп түсіріп. Жалпы біздер фильмді 8 күнде түсірдік. 8 күнде. Екі оператор болды, Руслан Мырзағалиев пен Алишер Гумаров деген, сосын Айбек деген жігіт звук режиссер болды. Сөйтіп 7 күнде түсіріп шықтық. Сосын басында енді монтажда болғасын енді бір сенімсіздік болады ғой, бір көрерменге қалай болар екен. Ұнай ма, ұнамай ма, не айтады екен, не түсірдік деген сияқты. Иә, алғашқы пікірлерді біз көрдік. Неге аяқсыз қалды деп жатыр? Енді аяқсыз қалған енді әдейі солай қалдырдық. Енді көбіне айтады ғой, открытый финал деп. Иә. Көрермен соңын өзі жасап алу керек те, әркім. Көрермен дегенмен хэппи-эндті күткен сияқты, иә? Хэппи-энд қазір мода емес қазір. Сондықтан да солай бітмеймін же, бітпей қалған ештеңесі жоқ. Солай болу керек болды, солай жасадық. Актерлық құрамды қалай таңдадыңыз? Байқау тұрсақ, облыстық драма театры, Қазақ драма театрының актерлары, иә? Иә, біздің осы облыс театрының актерлары түгелдей. Сол жігіттер алып шықты. Оларды енді көбіне театрда ойнап болғасын, көбі ешкімен жерде киноға түсіп көрмеген. Сондықтан да оларды кішкене кино бағытында ойнауға ыңғайлау кішкене қиынырақ болды. Оларға да, маған да. Сөйтіп, әйтеуір сөмкі барысында арылдасып, қырылысып жүріп, әйтеуір бірден кетіп шығардық. 8 күнде осындай дүниені жасап шығардыңыздар. Аманат, а вы вот немного о себе расскажите. Вы давно увлеклись вот режиссурой, написанием сценариев? И что первое у вас началось? Вы сначала начали писать и потом снимать или наоборот? Студент кезінде бастап клип түсірдік. Жалпы сол кездер на Қазақстанда клип саласы как раз даңқ келатқан уақыт болды да жаңа-жаңа. Сол клиптарды көріп қызықтық, мен ол кезде өзім ән айттым. Сосын сол клиптен басталды бәрі. Негізгі мамандығым музыка пәнінің мұғалімі. Оо, керемет. Шығармашылықтан алыс емессіз. Иә. Бұл жерде енді мен режиссер, сценаристпін деп нетпеймін, жалпы видеограф дейді ғой. Иә. Себебі мен өзім түсіремін, өзім монтаждаймын, сценарийін өзім жазамын, өзім режиссер боламын деген сияқты. Көбіне солай, қазір сондай мода ғой, қазір көбі сондай қазір деген. Тек қана біреу режиссермін, немесе сценаристпін демейді, бәрін қатар алып жүруге тура келеді. Әмбебапсыз сіз. Иә. Болашақта командаңыздың ауқымын көбейту, адамдарды жинау ойда бар ма? Команданы көбейткенде енді ол әр проектіге байланысты, әр жұмысқа байланысты өзгеріп отырады. Мысалы, қысқа метражды фильм болса, кішкентай шағын команда болады, үлкен фильмдер болса, үлкен команда болады. Мысалы, клиптер түсіргенде мен көбіне жалғыз жұмыс жасаймын. Көп болса қасымда бір көмекші болады, болса, болмаса өзім жасай беремін. Енді басты рөлге жаңағы фонограмма қысқа метражды фильміне
басты рөлдегі жігітті қалай таңдадыңыз? Жаңа айтып жатсыз, оңайға түскен жоқ, оңайға соққан жоқ деп актерлардың ойнауы. Таңдағанда бұл актерлар дегенде кастинг жасаған ештеңеміз жоқ. Мен бұл актерлардың бәрін танимын өзім. Потенциалдарын білесіз. Иә, білемін, кім қалай, өзімнің достарым жүрген ішіндегі. Иә. Сондықтан сценарийін жазған кезде мен жалпы мына Ринат Сабырғалиев деген жігіт ойнады. Антигерой Ақжол мен Асылжан жігіт, Асылжан деген жігіт ойнады. Соларды жазған кезде жалпы мен соларды елестетіп жаздым негізі. Соларды көрдім де бастамасын сыр. Біздің театрдан кімдер үйлесу мүмкін деген ой болғанда осыларды алдым да, оларға айтпас бұрын соларды елестетіп отырып, солардың мінезіне қарап жаздым негізі. Алдын ала жоспарлап, содан кейін бар. Содан кейін бар, осыларға айтып, сөйтіп түсіріп бастап кеттік. Амната, скажите, а сложно быть режиссером, и может ли человек, вот, который ну, не имеет образования профессионального, вот, может быть, хобби перерастет в профессию, может быть такое? Қарапайым адамнан режиссер шығуы мүмкін. Себебі деген көптеген белгілі режиссерларды қарасақ, мысалға, көбінің режиссералық мамандығы жоқ, мысалға. Мысалға, Тарантиноның өзі, например, видеокассет сататын, прокатқа беретін жерде жұмыс жасап, бүкіл фильмдерін бәрін көріп шығып, сөйтіп, мысалға, режиссер болып кеткен. Мысалға, оның қолтаңбасын түсіру стилін қарасақ, ешкімге ұқсамайды, мысалға. Бірақ та дегенмен де режиссер деген ол деген, меніңше мамандық емес ол деген. Ол айтады ғой, ол характер дейді де, режиссер деген себебі дейтін. Күнде іздену керек, күнде көштен қалмау керек, күнде жаңа фильмдер шығып жатыр. Әр фильм әрдайым әртүрлі. Сондықтан да өне бойы іздене беру керек. Көштен қалмау керек. Иә. Себебі дейтін, әрдайым техникада өзгеріп жатыр, дамып жатыр барлығы. Әрине. Сондықтан да ол енді мысалға айналасындағы режиссерге бәрі әсер етеді. Қоғам мысалға не болып жатыр? Қазіргі адамдар мысалы үстеріне не киеді деген сияқты, мысалы неге қызығады. Қазір білесіз ғой, қазір интернет қазір деген бәрін жаулап алды. Сондықтан да ол қарапайым адам режиссер болады. Бірақ та дегенмен де жалпы основасын оқыған дұрыс негізі. Ең болмағанда көптеген кітаптар бар мысалға. Көптеген интернетте видеоуроктар бар, мысалы, основасын білген жақсы, немесе киноның тарихын, режиссураның тарихын, жалпы драматургияның. Себебі көптеген оқулықтар бар, мысалға деген, егер де основасын білмесең, кейбір қиындықтар болып жатады. Себебі дейтін, оқыған адам мен оқымаған адамның арасында айырмашылық бәрі болады. Деңгейі де байқалып тұрады. Деңгейі дегенде, мысалға, ол адам сол мамандықты оқуы мүмкін, бірақ ол мамандықпен айналыспайды. Ол жай ғана фундаментін біледі, немесе соның тарихын білу мүмкін, анализ жасай алады да, бірақ та сол мамандықта режиссер ол қызмет етсе, ол жасай алмауы мүмкін. Мысалға. Иә, дұрыс айтасыз. Ал мысалға қарапайым адам, мысалға режиссураны білгенмен де, бірақ кейбір основасын, кейбір мына режиссураның басталма нелерін білмеуі мүмкін. Сол жақтардан айырмашылықтар болып жатады. Қалай ойлайсыз енді, әр режиссердің өзіндік пікірі, өзіндік көзқарасы. Әр адамның өзіндік көзқарасы бар ғой. Дегенмен кино түсіру барысында сізді басқалардан ерекшелеп тұратын өзіндік әдіс тәсілдеріңіз бар ма? Енді әзірге ондай бір әдіс тәсіл таптым деп айта алмаймын. Себебі деген біз бұл жерде деген қарапайым жұртқа түсінікті фильм түсіргіміз келді де. Бұл жерде бір жұрттан ерекшеленіп, бір жұртты таңғалдырамын деген ой болған жоқ. Себебі мына оқиға, жалпы әншінің оқиғасы. Иә. Мен өзім музыкант болғасын, мысалы тойларда көп ән айттым, мысалға сондықтан да бұл сала маған жақын болды да. Фильмде айтқыңыз келгені басты нәрсе не? Басты нәрсе... Қалталылардың заманы, иә? Жоқ, қалталылардың басты тема негізі әділетсіздік қой. Басты тема әділетсіздік. Бұл жердегі негізі деген, мысалға әлеуметтік жерде қарап отырсақ, бір адамды дейтін біреу мақтап жатса, бәрі топырлап соны мақтап кетеді. Немесе бір адамды біреу жамандай салса, бәрі соны жамандап кетеді. Негізі соны көрсеткім келеді. Сосын екінші жағынан қолда бар алтынның қадірін білмеу. Көре алмаушылық. Иә, көре алмаушылық, енді оның бәрі. Енді қаза берсең көп қой, мысалға дейтін бізде фильмде фортепианода ойнаған жігіт бар, мысалға деген фильмді сіз көрдіңіз ғой. Иә. Сол жігітте мысалға профессионал музыкант негізі. Кинода қарап отырсақ та, ол енді шын мәнінде ол актер, ол негізі ойнау білмейді, әзірге ойнаған басқа жігіт. Иә. Ол да мысалға дейтін, мына біздің басты кейіпкеріміз сияқты клубқа жұмысқа келген, бірақ оны деген көрсеңіз, мысалы киноның басында ол колонкінің бір шнурын ондалып отырады, мысалға. Оны қарапайым электрик немесе плотник қыз жіберген, өзінің ана мамандығын, мысалы басшылық деген тиімді пайдалана білмеген де, мысалға. Сондықтан да оны деген плотник қыз жібергенде, ана жерде ол негізі дейтін керемет музыкант, керемет клавишта ойнай білетін адамды. Ал мысалы басты кейіпкеріміз егерде
ана қарсы топқа қарсы тұрмағанда ол да манағы көрінбей тасада қалып көшетті негізі. Сондықтан да ана кімнің басты кейіпкердің отражениесі де клавишта ойнаған жігіт. Сол кейіпкер сол үшін таңдадық солай етіп. А скажите, что интереснее все-таки снимать, клипы или фильмы? Вот вы для себя делаете выбор или же как-то одинаково это все? Енді ол темаға байланысты, да? Сценарийге байланысты. Клипте ұнайды, мысалға. Клипте ұнайтын жағы, маған ән жақсы болған қалап тұрам, да? Жақсы, сапалы ән, мысалға, аранжировкасы жақсы жасалған, музыкасы сондай құлаққа жаттанды. Мысалға бір тыңдап ұмытып қалатын емес, кәдімгі тыңдағым келіп тұратын заразный әндер болады ғой. Соған байланысты, мысалға, клипті сол жағынан ұнайды, да? Жақсы әндер болса. Ал киноға келсе, кинода ұнай береді ол, мысалға, өзің тапқан темаға байланысты, жазған сценарийге байланысты. Екеуі де бірдей бәрібір. Енді бұл тұңғыш туындыңыз емес шығар, осыған дейін. Осыған дейін енді Аққоян деген қысқаметражды фильм түрдім. Ол да мына біздің Жайық фильм фест дейтін осы Оралдың көзінің кинофестивалі болды ғой, екі рет қатарынан. Сонда ең үздік актер ер адам рөлін оңдаған Елдар Айыпов деген жігіт сол нені ұтып алған болатын, сол сол фильм фестивальге қатысты, Аққоян деген. Ол 2013-те түсірдік. Сол. Атының өзі тартымды екен, қысқаша айтып бересіз бе желісін? Аққоян деген жалғыз басты, тек қана жұмысқа беріліп кеткен жігіт туралы да. Таңертең жұмысқа барады, кешке келеді, таңертең жұмысқа барады, кешке келеді. Өмірі күнде қайталана береді де, мына өмірден шаршайды, бір өмірдің мәнін іздеуге тырысады. Сосын деген бір көшеде жүрген кезде бір қызды көреді әрдайым. Күнде мысалға сіз дейтін жұмысқа күнде барсаңыз, кейде қарама-қарсы бір күнде көріп жүрген адамдар кездесуі мүмкін ғой. Себебі ол да жұмысқа бара жатыр мысалға, бірақ сізге қарама-қарсы өтіп кетуі мүмкін, бірақ сіз оны танымайсыз. Мысалға сол кезде бір күнде бір қызды көреді, бірақ арқасынан көреді де. Ол да бір сабаққа бара тұр ма, әлде жұмысқа бара тұр ма. Сол қыздың арқасында бір екі кішкентай ойыншық қоян болады. Екі ойыншық. Соны күнде көреді де, ана қызбен танысқысы келеді. Танысайын десе, бірақ ұяң жігіт батыл жетпейді, таныса алмайды. Күнде терезеден қарасы жұмысында тұрған офиста жұмыс жасайтын жігіт қой енді. Ана қыз терезенің алдына әрі өтеді, бері өтеді, дәбетке баратын түсі, тіпті уақытты да сол қызға қарап білетін болып тұрады да. Мына қыз әйбетке бара жатыр, немесе уақыт алты болып қалды, үйіне кетіп бара жатыр деген сияқты. Сол күндердің күнінде жерге түсіп қалған ана қоянның біреуін тауып алады. Ойыншық қыздың. Енді қайтарып берейін десе, келесі күні қыз ана күнде өтіп жүрген жолынан өтпей қалады. Сол уақытта сондай фильм жасадық біздер. Өте қызықты сияқты, міндетті түрде қарау керек екен туындыңызды. Аманат, и последний вопрос. Вот поделитесь своими планами на ближайшее будущее. Чего ожидать? Есть ли уже какие-то работы? Енді жоспарлар көп қой. Мысалы, менде бірнеше сценарийлер бар, көптеген басталып қойған, бітпей қалған, немесе басталып жатқан бірнеше идеялар бар. Соларды жазып, мысалға, тағы да үлкен фильмдер жасау, ол міндетті түрде прокатқа шығару емес, мысалға. Фестивальға қатысу ойда бар ма? Фестивальға қатысу ойда бар, егер де сол фестивальға лайықты тема болса. Ал өзіңізді болашақта актер ретінде сынап көру ойда бар ма, немесе бір рөлді сомдаған боларсыз? Актер болу, егер де өзіме ұнайтын, өзіме қолайлы рөлдер болса, ойнауға болады. Мен мысалы Алматыда бірнеше серияларға түстім өзім. Эпизодтық рөлдерге түстім. Фильмдерде жұмыс жасадым, сол кезде тәжірибем болды сонда. Бәрекелді, керемет. Енді Аманат мырза, біздің студиямызға алтын уақытыңызды бөліп, шақыртуымызды қабыл алып келгеніңізге алғыс білдіреміз. Енді сапалы дүниелеріңіз көп болсын, кинематография саласында өзіндік қолтаңбасы бар. Болашақта білікті маман болуыңызға тілекшіміз. Благодарим вас за то, что сегодня к нам в студию пришли, время уделили. На самом деле у вас очень интересная творческая такая профессия, да? И вот если вдруг, может быть, понадобится актер, мы с Агбен готовы, да? Я, Арине. Можете обращаться. Жарит вам, да, искренне. Продолжаем наше утро и переходим к следующей рубрике. И темой ее станет вопрос, ведете ли вы здоровый образ жизни? Я назар аударарлық қызықты тақырып екен, Олег, жалпы өзің салауатты өмір салтын ұстанасың ба, және біздің қалалықтар қаншалықты ұстанады деп ойлайсың? Да, ты знаешь, Акбаян, я веду здоровый образ жизни, правильно питаюсь, я думаю, потому что это залог нашего здоровья. И думаю, что в городе, в нашем, ну, немало людей, которые придерживаются того же. Я менде солай ойлайм, Олег, жалпы салауатты өмір салтын ұстанудың үшіне не керек?
Ну, что входит в здоровый образ жизни? Это какие-то гимнастические упражнения, ну, тот же самый легкий бег по утрам, да, правильно питаться. И, конечно, самое главное – это отказаться от вредных привычек, если они, конечно, имеются. Ал осы тақырыпты толығырақ тарқату үшін біз қалалықтардың арасында блиц сұрақ ұйымдастырған болатынбыз. Ендеше қадірменді көрермен қала тұрғындарының қаншалықты салауатты өмір салтын ұстайтындығын келесі бейнезіктен біле аласыздар. Мы регулярно занимаемся спортом, мы, можно сказать, даже каждый день играем ребятам в футбол или как-то такие игры. Да, я слежу за своим здоровьем, стараюсь придерживаться правильного питания, не есть вредную пищу, не употребляю алкоголь, не курю, занимаюсь спортом. Да, конечно, слежу, занимаюсь спортом, не пью, не курю, ну, в общем, все. Ну, я, да, слежу, но не курю, не пью, ну, иногда в спортзал хожу. Обязательно. 19 января этого года я в 6 утра сходил в парк Кирова, хотя Рождество, вот, крещение вернее, я первый раз окунулся, так что на здоровье не жалуюсь. Машину продал, хожу пешком. Уважаемые телезрители, если вы хотите поздравить своих родных и близких с каким-либо торжеством, с днем свадьбы или с юбилеем, записывайте свои видеопоздравления на мобильный телефон и отправляйте нам на наш официальный сайт www.tdk42.kz. Также можно в Instagram телеканал TDK42. Все подробности вы можете узнать по телефону 93 34 33 внутренний 280. Также вы и ваши маленькие дети могут стать главными героями нашего семейного шоу «Быстрые ползунки». Для этого отправляйте свои заявки по номеру телефона через WhatsApp 8-775-581-0093. Вас ждет море позитива, будет очень весело и, конечно же, вас ожидают подарки. Я қадырменді көрермен, естеріңізге сала кетейік, егер сіз тума туыстарыңызды, достарыңызды, жақын жуықтарыңызды жарқын сәттерімен, туған күн немесе мерекелерімен құттықтағыңыз келетін болса, біздің бағдарлама арқылы құттықтау лебіздеріңізді видео хабарлама арқылы жолдай аласыздар. Ол үшін біздің әлеуметтік желілерімізге хат қалдыруларыңызға болады. Тағы бір естеріңізге сала кететін жайт, ТДК-42 арнасы ұйымдастырған отбасылық балақайларға арналған шоу бағдарламаға қатысты. Соға мүмкіндіктеріңіз бар. 8-12 ай аралығындағы балаларды қабылдайтын боламыз. Егер қатысуға ниет білдіріп жатсаңыз, 8-775-581-0093 нөмірі бойынша WhatsApp мессенджеріне жазуларыңызға болады. Сіздерді көтерігі көңіл күй, ұмытылмас сәттер және ең бастысы қымбат бағалы сыйлықтар күтіп тұр. Мінекей қадірменді көрермен, бүгінге бізге берілген уақыт осымен тәмәм. Бүгінгі күндеріңіз сәттілікпен өрілсін, жағымды жаңалықтарға толы болсын дегеле бағдарламамызды тәмәмдаймыз. На этом наша программа подошла к концу. Дорогие телезрители, мы надеемся, что ваше утро было таким же прекрасным, как и у нас. Оставайтесь с нами, впереди вас ждет много интересного. Hey.